Қалдық, қалдық, қалдық. Халықаралық фестиваль болғаннан кейін өзге де елдерден келіп қатысты ғой, ішінде міне Германия, Англия, Франция. Неге сіздер топ жардыңыздар? Өйткені біз қазақпыз. Олардың көркемдік жетекшіміз, режиссеріміздің үлкен еңбегі. Иә. Мен ойымша сол кісінің еңбегі өте зор деуге болады. Жаңа авторлардың арасында сол кісі бар. Өзі бүкіл процеске қатысып жүрді. Ән жағы болса, мысалы, ән жағын жазады, студияға бәріне жазып отырмыз оны мысалы. Соның бәрін қадағалап жүреді. Ол кісі бұл спектакльді толығымен аяғынан басына дейін біледі. Ялған, яғни тынымсыз жасалған еңбек ақталып тұр ғой бұл жерде. Әрбір нәрсеге тиянақты үлесін салады ғой спектакль. Әр актермен жақсы жұмыс жасайды. Бұл былай қарағанда үлкен аманат қой. Ал жалпы құрамда қанша адам бар негізі? 50-ге жуық негізі, түгел составты қосқан кезде администрация оның бәрін қосса 50 адам негізі. Сен үндемей отырсың. 50 дедік пе? 50. Бізге 50 деп айтты деді. Үлкен бір сөзіне араласып. 40 деп отырады администраторымыз. Иә, бізге 43 деп айтқан негізі. Үш адамды қайда қысқартып жібердің? Үш адам әскер деп отыр. Армияға. Мен өзімді жібердім ол. Менің түсінуімше бұл худрогымыз. Завтруппамыз және администраторымыз. Бұдан бөлек бізде мұғалімдер бар, педагогтар бар, хореографтар, жаңағы педагог, вокалдан педагогтар бар, 4-5 администрация бар. Аида, сәлем. Иә, біздің видеоға түсіріп ана жерден. Аида. Костюмдерді арнайы тіктірдіңіздер. Костюмдер бар, да. Иә. Оған да кірісті жаңағы. Бәріне әрбір детальға ерекше мән берілгені көрініп тұр. Ерекше дайындықпен міне. Сахна, декорация, лед. Мынау негізі Заринаның өзінің бөлектері негізі. Иә. Данияға костюм тіктірді де. Данияр, есіңде ме, саған костюм тіктірді де, маған сыхынттан алып кеп берді ғой. Қазір айтайын соны деп. Сондықтан мен ролім бір шықпай қалды. Second hand айтпай қойсай деп қаламыз. Бұлдер талжыға өте жақын екен. Ендігі жоспарларыңыз қандай? Осы мюзиклді 29 күні өткізесіздер. Одан кейін? Одан кейін отпускқа шығамыз, демаламыз. Болды. Жоқ. Өзге. Өзге дайындық бар ма? Өзге жобалар? Қандай? Енді негізі Роза Бағланова деген ол біздің өзіміздің продуктымыз ғой, өзіміздің мюзиклы. Содан кейін оған дейін Достар сияқты деген өзіміздікі ғой. Енді мысалға Нотр-Дам деген сияқты өзінің бір авторский мюзиклдар бар ғой. Ол да біздің продукт, әлемдік продукт. Бізге сол Дегудан басталып жатыр осындай жүлделер. Енді Құдай қаласа алдағы уақытта тағы да осындай фестивальдер болса қатысасыздар. Ал Қазақстан өзге аймақтарына барасыздар ма? Енді Астанаға бәрі келе алмайды. Білуімше Қызылордаға барамыз, дұрыс па? Иә. Роза Бағланова туған жері Қызылордаға бар. Әрине, кеп бару керек. Арғай жағдай келіп отса, біз өзіміз Қазақстанның барлық жеріне барғымыз келеді, бірақ көп жерде техникалық мүмкіндік келмей қалады. Жаңағы свет бар, бізде звук бар, жаңағы сахнаның көлемі бар, декорация сиятындай, реквизит сиятындай. Сол жағынан өте қатты қиналып қаламыз біз. Шыңғыс, енді сіз сценарий авторы ретінде, либреттоның авторы ретінде бұл жаңа айтып жатыр ғой, расымен де төл туынды. Бұл біздің туындымыз. Ондай дүние өте сирек негізі. Көбіне театрларда әлемдік деңгейдегі спектакльдерді бір өзінің көзқарасымен режиссерлер қойып жатады негізінен, иә. Дегенмен бұл өте ерекше жайт Роза Бағланова қатысты. Ал алдағы уақытта бір өзге мюзиклдар, өзге спектакльдер жазу жоспарда бар ма? Сіз сценарий авторы ретінде сұрайын. Иә, жоспар өте көп. Қазіргі әлемдік деңгейдегі осы бүгінгі күндегі тыныстап жатқан мюзиклдерден үлгі алып қарап ізденіп сол кірісіп жатырмыз осы жігіттермен. Шыңғыс, меніңше бар ғой, сіз жұмысыңызға мынау аяқтаған кезде ғана бір жарнамалайтын адамдар болады, көрсеткен кезде ғана. Сіз қазір бір нәрсе бастап жазып қойған сияқтысыз, иә? Ертең шетін шығарасыз. Бір нәрсе ғана, көп нәрсе жазып қойдым. Иә, сосын шығады да біз таңғаламыз. Бізді Шыңғыс біздің әріптесіміз деп, иә. Сәттілік сіздерге, қыздар, жігіттер. Шынымен де, иә, өте үлкен мақтаныш. Салмағы да ауыр, жүгі де ауыр. Және айтып отырмын ғой енді, шынымен де көптен күткен жеңіс шығар бұл, иә. Енді тоқтамаңыздар, Қазақстанның өзге де аймақтарына барыңыздар, көрсетіңіздер. Ал 29 күні болатын мюзиклға қымбатты көрермен, уақытты міндетті түрде тауып барыңыздар.